Баяғыда әкесі малын сатып, ақшасын қолына беріп, баласының, балам, білім ал, оқы деп жіберген екен. Баласы қалаға барып, ары қыдырып, бері қыдырып, ақша біткеннен кейін үйіне қайтып кепті. Білім алдың ба? Иә, білім алдым. Не оқыдың? Шет тілін оқыдым деп айтады дейді. Нанды не деп айтады десе, хлебеус деп айтады дейді. Жақсы екен. Пышақты не деп айтады екен десе, ножеус деп айтады дейді. Сөйтіп ананы сұраса да, мынаны сұраса да, арт жағына эус, беусті қосып сөйлей беріпті. Біліп қалған әкесі, бери быкеус, иди пахакеус депті. Бұқаны алда, бар пахать ет деген сөзі ғой. Білім алмасаңдар, қара жұмыс істейсіңдер.